Сәлем баршаңызға. Бүгінгі видеода Faberlic компаниясына заказ берген товардың оплатасын Kaspi KZ приложениесі арқылы қалай жасауға болады, сол туралы айтатын боламын. Каналыма тіркеліп, лайк басып, қолдап кетуіңізді сұраймын. Сіз үшін секундтық жұмыс. Оплатаны жасау үшін Kaspi KZ приложениесіне кіреміз. Сервисі бөліміне барып, платежи деген батырманы басамыз. Басқан уақытта бізде осындай бетке лақтырады. Все деген қатарға кіріп, красота и здоровье дегенді таңдаймыз. Косметика деген батырмасын таңдап, Faberlic компаниясын таңдаймыз. Осы жерге регистрационный номер деген жерге өзіміздің тіркелген кезде берілген номерімізді жазамыз. Жазып болғаннан кейін продолжить батырмасын басамыз. Басқан сәтте біздің регистрационный номер, фамилия, имя, отчество осылай шығу керек. Егер де сіздің аты жөніңіз шықпаса, оплата жасамайсыз. К оплате. Дәл осылай оплата жасап үйреніп алыңыздар. Өте оңай және жылдам.